Мұхтар Әуезов, қазақтың ұлы жазушысы, қоғам қайраткері, Қазақстан ғылым академиясының академигі, филология ғылымдарының докторы, Қазақ КСР-ның еңбек сіңірген ғылым қайраткері. Мұхтар Әуезов алаш әдебиетін әлемге паш еткен жазушы. Қаламгердің Абай жолы эпопеясы ұлт руханиятындағы ерекше құбылыс. Жазушы бұл еңбегі үшін КСРО мемлекеттік сыйлығымен марапатталып, Лениндік сыйлықтың лауреаты атанған. Эпопея дүние жүзі халықтарының 116 тіліне аударылған. Мұхтар Әуезов драматургия саласына да көп еңбек сіңірді. Ең әсерлі шығармаларының бірі аңыз әпсанаға негізделген Еңлік Кебек пьесасы. Хан Кене, Қилы заман, Айман Шолпан, Қарақыпшақ Қобыланды сынды тарихи драмаларда Әуезов қаламынан туған тағылымды туындылар. Қаламгердің 30-шы жылдардың аяғында жарық көрген Оқыған азамат, Кінәмшіл бойжеткен, Қаралы сұлу әңгімелері де ел ішінде кең тараған. Ал оның Қараш-қараш оқиғасы мен Көксүрек повесін оқымаған қазақ кемде-кем. Бұл сәтте осы шақтарда барлық отанымыз жөнінде айтар жайлар адам ойына сыйғысыз мол бір ен дүние. Туған республикамыз Қазақстан жөніне 40 жыл тұрғысынан қарап өткен мен жеткенді санасақ, бұл да ұшан теңіз. Есептесең санға сыймастай, ой ұшағы жетпестей, өзі де бір айдындай ғажайып әлем. Бүгінгідей ұлы күнде әрбір ой толғаған адамға ең алдымен тарих берген табыстарды айту, жаңғырған дүниені атап өту шарт екені даусыз.